Я шай қойып қойдым. Жақын ауғым? Осыған тұрмысқа шықпасың ба? Не ғой? Не? Амандасуды үйреткен жоқ па не саған? Ассалам. Парфюм онша емес екен, ә? Арзан ба? Қанша тұрады парфюмің? Сіздікін ұрлап сыйлаған едім меніңіз. Менікін ұрлап? Менікін неге ұрлайсың, сыйлайсың сен? Жоқ, просто ақша болмай қалды. Мен мамаға айтамын. Мамаға айтамын сен. Бұл парфюм, сонда бұл парфюмына ақша айтын болса ертең саған да айт бұл ақшаны. Жоқ, маған гүл сыйлайды ол. Иә, иә. Гүл сыйлай. Гүл? Иә. Көрдіңіз ба? Маған вниманиесі бар. Еще горшок подарите. Горшок? Ваза. Не стили вас сон горшок? Ваза, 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 ваза. Ваза десеш, бәсе? Ваза. Мен, бәсе, мұнан қайдан көрдің дейм. Жако, мұнан алдында мен бір қара қызбен көрдім ана. Қара қызбен көрдім. Жоқ, ол Мадияр ағам несі ғой? Ол қарындасы. Мадияр ағам. Қандай қара қыз? Қара қызбен көрдім алдында дейм, айтып тұрмын ғой. Жоқ, ол... Атың кім? Атың кім? Кім? Абай. Абай? Мен Жанелдің ағасы Анель болам. Анель. Ассалам. Біз, мен үйдегілер, мен туылатын кезде қыз күткен қой сол, мен Анель деп қоямыз деген қоймаған сол, мен ұл болып қойғаннан кейін бәрібір Анель деп қоясың ғой. Көке, сәлем. Қалайсыз, сестренка? Жақсы. Мұна груша кім е? Ағаның көрдің ба? Груша емес, ол адам. Ағаның көрдің ба? Амандасайын да, хотя бы. Амандасын да, Жако? Абайлап, е? Сестренка. Неше қолың бар, Жанел? Шықсыш, бауыр. Түр! Қайнағаларын қаз тағы біреу келеді, қаз талқаның шығарып қаз. Тағы біреу? Тағы біреу? Пожалуйста, ұрам десе, онда қашыңыз, е? Айтпақшы, білесің ба? Сен Жакоға үйленгеннен кейін біздің фамилия көтесің ғой, білесің ба? А фамилия кім? Біздің фамилия көтесің. Қандай фамилия? Егінбердиевтер. Егінбердиевтер көтесің. Егінбердиев. Абай, Егінбердиев, абай нормально, е? Ағай, енді біз евреймес біз ғой. А? Евреймес? Емес біз ғой енді біз. Жако, наш егол қандай спортпен айналысады? Ол көп кітап оқиды, беті көгермейді. Көгермейді? Ұрып көрсей? Жоқ! Сен не бірдеге бүлдіріп қойдың ба, қайта-қайта тапырышып ішсің ғой? Өз жауап берсін да, күйеу баланың. Жауап берсін. Қандай спортпен айналысасың, бауырым? Жанелге гүл сыйлай. Мен тренеріме шықшы, мен тренеріме шықшы, здоровый, ше сені бақытты қылады көшеде, смело жүресің сен. Сосын, жүрейді. Мұнау не ертең, заява жазады ғой бірдеңе олса, емой, Жако. Заява жазбайды, ол өте сондай, қамқор. Бақшерларды танисың ба әлемдегі? Иә. Жакона қандай бақшерға теңесің? Жакона Майк Тайсон. Сонда мен қарындасым не? Қара нәсілді деп тұрсың ба не? Жоқ, аға, жоқ. Майк Тайсон әдемі түрі ғой. Иә. Нәзік түрі деген ол. Махаббатпен талдырады ше, аға. Бүйт. Бау! Сен бауырым, ауырсаң ауырам деп айтсайшы. Үй шашып тастады ғой мынау. Үй шашылса мен. Білесің ғой, кезінде біздің аташкың тіккен диваны ғой мынау. Аташкың тіккен диваны. Ал біздің атамыздың арғы атасынан қалған үстел мынау. Мына аташкың отыратын орынды. Осы аташкың басында гүл әкетіп қалды. Егінберді ата ғой да? Егінберді ата. Егінберді ата енді не деп тұрсың? Братишка, маған ұнап тұрған жоқ. Маған ұнап. Бір ұрып реанимацияға түсірейін бе? Маған ұнап тұрған жоқ, аға. Бір ұрып. Братан кет. Братан кет, қазір талдырады сен. Да, бір күрек жетеді оған. Бір күрек. Бір күрек жатқызда бастан ұр болды.
Ассан кем? Я у нас сәлем салып тұрғы. Еркек емес. Еркек емес. Еркек сәлем салмайды ғой емі. Успокойсыз, нормально. Успокойсыз, қалай успокойсыз? Біздің семьяға қалай ол, мәке? Ағаға, дауысын демей жатсың. Мәке? Қарыңыз, что-то не понял. Давай, отыршы, отыр. Отырайын? Мен тіс салдырып едім ғой. Тісімді шайнап тастай салдым ғой. Братишкаңды көрдім мен. Аға тісің шайнап тастады ма не? Дато нервім істеткен тісімді шайнап тастағансың. Кімсің, братишка? Абай. Кім? Абай. Ладно, че? Саған абай болу қайда, бауырым. Абай өтіп кеткен баяғыда. Иә. Абай атамыз. Сен кімсің конкретно? Егінбердиев абай. Егінбердиев. Мына біздің фамилияға өтіп алыпты. Маке. Егінбердиев абай деп сіздің фамилияға өткен. Тоқ болмайды. Сен туысқансың ба бізге? Жоқ. Алғашқы. Үйленсек деп едік. Рұқсаттарыңызды берсеңіздер. Не пол, братишка. Встать. Талдап та, саға талдап та. А, встать. Встать, бергеш. Братишка, бергеш. Сөйлесет ағам. Өз сөйлесі, сағыңыз па қой шақо. Зарез. Сколько я отрезал? Отрезал? Подойди поближе, братишка. Не бойся, солдат ребенка не обидит. Ты че? Солдат ребенка не смогла. Эй, братишка, жырқылдамай тұр. Эсе приколыңа күліп атқан жоқ маға? Күлмей, давай, шай қойындар. Болды аға. Короче, сен нормальный крышаң бар. Кетіп қалмайтын шығарсың енді. Біз қарындасымыз, просто так пацанға бермейміз. Біз қарындас, дерзкі жүретін жігіттер алу керек. Нормальный крышасы болғыр, сен крышаң бар ма? Бар. Үйің бар ма дейді, крыша деген. Үйің бар ма дейді. Бар. Міне, вот так тұрамыз. Ты че, сен не? Осымен жүресің ба не осылай не? Нормально емес па? Ертең, ты че, осымен жүресің ба сен? Жоқ. Ертең бала шаға болады, сыймайсыңдар ғой, үлкендеуін алсайшы, үлкендеуін. Үлкендеу. Мына диванды алып кетсем. Көлік бар ма? Үй бар ма? Көлік бар ма? Жұмыс бар ма? Бар. Қайда жасайсың? Орта, орта. Қайда жасайсың сен? Мен. Жако. Не, терлеп кеттің, е? Что-то ыстық болып отыр. Не, де, компанияда. Қандай компания? Компания көп қой. Дерс компаниялар ауыр, беспонтол компаниялар ауыр. Мен папам Қазмұнайгаздың директоры. Кім? Директор дейсің ба? Иә, иесі ана Самұрық Қазына бәрі бізде ғой. Сендер кім ане сол? Аха. Да, братишка, нормальный екен. Өз фамилияларыңды қалай беріңдер, не аласыңдар? Қалың малға, қалың мал деген бар бізде. А, қалың мал, иә. Кит десеміз, сосын аға сүті деген бар. Аға сүті? Аға сүті деген. Үш аға. Үш аға сүті бар. Үш аға сүті әрқайсысына миллион теңгеден. Миллион теңгеден. Үш миллион. Үш миллион. Жүз миллионнан беріп дайындалып отырмыз ғой. Жаным, жаным. Қашан алып кетесің? Жаконы қашан алып кетейін деп жатсың? Жаконы? А, жако? Қашан алып кетесің? Әкең айт, біздің үшемізді асырап алсың. Короче, бізде қалың мал өте қалың да. Қалың қандай қалың? Қалың и мал, короче. Қалың и мал? Мал, короче, бәрі керек. Қалың мен и еще мал өресің. Папам айтып атқан еді, мынандай вот ақша берем деп. О, онда, онда, біз сендердің фамилияларың өтеміз. Да. Қуасын ба, братишка, короче. Ақылдасы болайық та бірден. Ақша бәрі ерінда да. Короче, біздің Жако жыламау керек қой. Иә. Қарындас жылап. Иә. Осындай осындай қарындасым жылап үйге келіп әңгіме айтатын болса, біліп қой, біздің қолымыз тимейді барып саған әңгіме айтуға. Иә. Короче, сен өзің келесің ғой. Біз барып жүрмейміз, иә, короче. Үйге келіп жылап, кім тиді? Абай десе болды ғой, өз өзіңе қаза бересің ғой. Иә. Жер. Жер қазасың ғой өз өзіңе. Бізге сен Қазмұнайгаз деген нәрсе бізге қызықтырмайды. Бізге қарындасымыздың абыройы ғой. Қарындас бақытты болады ғой, короче. Каждый неден спрос болады да. И қарындас Жако, короче, сен вообще жылағаныңды естімейді. Бізге келіп, ана былай деді, мына былай деді деп айтпа, короче. Абай бүйтті, абай сүйтті деме. Иә. Егер сен сүйтіп айтатын болсаң, біліп қой,
biz ağaları abay keşirmeymiz. Sen jaksı görüyorsun, bir gün keşirin mümkün. Akmatan, jay, saukeringdeki uzatamız. Kumaşı. Ne? Jınma, men kemeyim o. Енді затымыз керек қой. Егер бар ғой, Жако сен кім күйеуің бар ғой, ұрып, ұрсатын болса бар ғой, көн. 100 миллион береміз деп отыр ғой. Сонда арқайсыңызға. Сатылып кетейін деп тұрсыз. Сатылмаймыз, просто. Ұрмаса болды ғой. Біздің семьясына араласпаймыз да. Ұрыстық мысалы. А? Ұрыстық. Қашан ұрыстық? Кім? Давай 100 миллион екеуі бір. Бір-біреуіне 100 миллион. Ұрыстық қой мынау уже. Болды. Әрбір ұрысқан сайын, ай сайын бізге 3 миллион беріп отырасың, болды. Конкретно. Ну, короче, абай біліп қой. Я обетім 3 миллион просто. А? Жетемін сіздерге. Обетім 3 миллион, я. Тоқта. Әңгіме былай. Сестренка, сен жақсы көресің ба? Иә. Иә. Сен сестренкасың ба? А, кешіңіз. Қат жақсы көресің ба? Иә. Сен ше, абай. Сен абай сен жақсы көресің ба бізді? Қат. Сіздерді иә. Иә. Каждыңыз. Болды. Болды. Қайсымызды қаттырақ жақсы көресің? Аны ма? Братанды ма? Онда братанға үйленесің. Өзі ғойын жақсы көрем деген. Короче, слова, короче, говори по-короче. Осындай өлтіресің аға. Осындай өлтірем, көшенің сөздері ғой, короче. Мен үйретесің. Короче, мен сені алып кетемін, конкретно жігіт қыламын мен сені ше. Көшеде дерзкі жүретін боласың. Сен, короче, осы көшеден... Мен братаным бар деп па? Иә, кеу қара. Осы көшеден жаңа үш көшеге дейін қарайсың. Қарайын? Сен қарап жүрсің. Қарай. Просто қарап жүрсің, ештеңе жауап бермейсің, просто қарап жүрсің, короче. Ештеңе жауап бермейсің. Так что давай, бақытты болыңдар. Так, былай қыламыз. Қазір иә, екеуің кетесіңдер, сені қосып жібереміз. Қадағалап жүресің ғой бір жыл осылардың үйінде. Осы үйінде тұрам ба? Осылардың үйінде тұрам ба? Бірге тұрасың. Ес. Ес. Бірге тұрады, короче. Осылармен тұру арман. Жоқ, біз сенбейміз. Бірақ бөлмесі сонда бір бөлмеде ұйықтаймыз. Тем болды, бір бөлмеде біз сенбейміз. Бір бөлме шығар енді, 4-5 бөлме шығар, батяң андай жұмыс жасаса. Бұлар қайдан, 4 бөлме болады ол. Абетке 3 миллион жейді ғой, бәрін абетке салып жіберіп тұр ғой. Қанша бөлме үй? Үйіне ештеңе қалған жоқ ол. Бөлме где-то 10 спальня бар бізде. 10 спальня? 3 адам. Мыналардың үйіне барып тұрайық та бәріміз. Жоқ. Сен барып тұр, сен қадағала, чоппа-чом бірдеңе, біз айтасыз итас қой. Болды ғой. Иә, болды, бар сен. Просто мен біреудің үйіне жата алмаймын да. Біз жатайық сізге. Ай, жоқ болмайды. Қаяққа барып жатасың, бірақ бөлмеде отырамыз ғой. Алып кет, алып кет. Давай, жолдарың болсын. Мен заттарын жинай беремін. Ал, жас шыбайлар, ақ жол. Сендер боссыңдар, все. Үшке дейін санаймын. Давай, кел, давай, бақыт. Давай, сестренка, бақыт. Бір, екі, үш, шоу! Так, енді қалған үш сестренканы ұзатып алсақ, сонымен үй екеуімізге қалады ғой. Все, кеттік. Конкретно сен үйлену керексің одан кейін. Не қыламын, по-любому. Сен үйленбесең мен қалай үйленемін? Болма, сен үйлену керексің ғой.